12 жасқа толған балаларға арналған. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Әбіш Кекілбайұлы Бекет ата туралы толғанысында заманнан заман ауып, қаңтарылып қалған көшіне, аңтарылып қалған еліне жөн сілтеп берген Сақып Кемел ғұламаның, әруақты абыздың, қасиетті бабаның айтқанымен істегені, көрсеткенімен нұсқағаны бүгінгі біздерге де адастырмас бағыт бағдар, жаңылдырмас жол жора болалады деген еді. Иә, ұлы бабаның ұрпаққа қалдырған ұлағаты мен кейінге қалдырған мұралары сол ғасыр ғаламаты. Олардың қатарында әрине оның мешіттері де бар. Біздің бүгінгі әңгімеміз Бекет атаның Бейнеу мешіті туралы. 1809 жылы Башқұрт топырағында дүниеге келіп, біраз ғұмырын үстірт үстінде өткізіп, оның картасын жасақтап, өте құнды мәліметтер жинақтаған орыс офицері Алексеев өз еңбегінде Бекет атаның Бейнеудегі мешіті жайлы Үстірттің солтүстік шетіндегі Манашы сайының сағат тұсынан шығыста 25 шақырым жерде Жыра бойындағы Бор төбені үңгіп жасаған үлкен үңгір. Ол қазіргі кездегі Үстірттен жаз жайлауға жемге көшетін қазақтардың жиналатын орны. Жергілікті халық оны қасиетті әулиелер санайды екен деген болатын. Бірінші Үстірт экспедициясының құрамында болған Эверсман, Гюгамель сияқты ғалымдар да Бекет атаның Бейнеудегі мешітінің маңдайшасына ескерткіштің суреттерін салып қалдырған. Бұл мешіт Бейнеу кентінің оңтүстігінде 20 шақырымдай жерде орналасқан. Оны пір ата кезінде ел балаларын оқыту үшін сондай-ақ әрі-бері өткен жолаушылардың зиярат жасап тынығып, намаз оқып өту үшін салдырған делінеді. Осы мешіттің құрылысы сәулет өнерінің хас шебері пір атаның әйгілі Оғланды мешітін еске түсіреді. Бұл мешітте тастақ төбенің құз жартас сілемінің аяқталар тұсындағы баурайынан қашалған. Мешіт үйінің төменгі жағында су өзегі мен шипалы сулы құдық бар. Мешіт үйі ылдидағы су деңгейінен 3-4 метрдей жоғарыдан, биіктігі 10 метрдей тастақ төбенің орта тұсындағы баурайынан қашалып салынған. Бекет ата жерасты мешіті жартасты мүйіс қабатынан ойып салынған. Ішке кіреберіс есігі оңтүстік батысқа бағыттала жасалынған. Жалпы диаметрі 4,5 метр төбені үңгіп қашаған мешіттің жалпы көрінісі қарапайым жаңағы қазақтың киіз үй пішініне келеді. Мешіт үйі негізінен үлкенді кішілі бір-біріне жалғасқан 4 бөлмеден тұрады. Көлемі жағынан ең үлкен дөңгелек жобадағы бөлмесінің төбесі күмбез тәрізделе біткен. Осы бөлменің оңтүстік батыс қабырғасында михраб ойығы сақталған. Яғни бұл намаз оқитын, сиынатын бөлме болған. Және осы бөлмеге батыс бағытына қарай жартылай дөңгелек жобада келесі бөлме жалғасады. Бөлмелердің қабырғалары тегістелген, бірақ декорациялық безендіру, жазу сызудың ешқандай іздері кездеспейді. Тек қана шамшырақ қоятын терең емес ойық сақталған. Мешіттің жалпы ұзындығы 18 метр, ені 4 метр, ал жалпы биіктігі 6 метрге жетеді. Күні бүгінде кең байтақ өлкенің әр қиырынан орын алған Бекет атаның 7 мешіті бар екендігі айтылып жүр. Ал олардың салыну ерекшеліктері мен мән маңызы туралы да пікірлер аз емес. Менің әкем үлкен аталарым бос, бала кезімде. Осы ата туралы көп әңгімелер дейді, сонда атаның 7 жерде мешіті болған деп айтып еді. Оғланды, Бейнеу, Ақ мешіт, Тобықты, Мұғаджар, Баянды, Арқал деген жерде болған дейді. Біреулер маған сауал қойды, осы ертеректе бір мешіт болғанда болмаймын, көп адамдарда бір мешіт қой, ата неге 7 жерден мешіт алған деп.
Мен енді ойланып көрсем, мына Қоғланды мен Бейнеудің арасы 230 км, Бейнеуден Ақмештің арасы 230 км екен. Мен көзім ойланам енді бұрынғы уақыттарда атпен, түйемен, көлікпен барған ғой. Қазіргі уақытта машинамен барған өзің өзі аңсат емес. Сол жердегі адамдар сол мешітке түнесін деген енді әруақ ортақ қой, қасиет атаның сол жердегі мешітке түнеп тілесе болып тұр. Иә, таңғазайып қасиеттерімен талайды табындырып, ұрпаққа қалдырған ұлан қайыр ұлағатымен ұлыс ұранына айналған пір ата қасиетінің әлі де асылмай жатқан тылсым сырлары жетерлік. Мешітті қасиетті орынды Алла Тағаланың періштесі бұл салынбастан 300 жыл бұрын белгілейді екен. Именно сол жерге салынады екен. Сол жерде Алла Тағаланың нұрын қиыру нүктесі болады екен. Адамның келгенде жақсы бола бастайтыны, тәуір бола бастайтыны сол себептен. Бұл атаның бекеттері бұны қоса алмаған. Алла Тағаланың сілтеуімен, Алла Тағаланың рұқсатымен, періштелердің рұқсатымен сол салынған. Бұл 300 жыл бұрын сол белгілік кезеген. Содан кейін бүйірге келгенде сол үлкен қолабалар айтты, бұл бекет бабалар бір Алла Тағалаға қосылып кеткен адамдар ғой аға деді маған. Алла Тағала қосылып кеткен адамдар ғой. Бұлардың мына ұстаған мешіттің екі жағына екі періштені Алла Тағала сол кісінің құрметі үшін қиямет қайымға дейін байлап қояды. Солардың іс әрекетін қимыл жүргізіп тұрады екен. Емде көрек па, неғұрлы көрек па? Кітапта да, Құранда да бар екен. Алла Тағала мен сүйген құлдарымды рухтар арқылы да, періштелер арқылы да жарылқаймын деген. Осы Бейнеудегі мешіт ішінде Бекет атаның ұрпақтары Бекетлі Бәйтелі, Бәйтелі ұлы Күлмәмбет және Күлмәмбетлі Самалықтар жерленген. Бұлардың қай қайсысы да кезінде саналуан зайырлық қасиеттерімен танылып, тарыққанды демеген, зарыққанды жебеген аса киелі адамдар болған. Самалық ата көзің тұсында кереметін көрсеткен, сөгінді тұстас бір ишан айтқан екен. Ай, сәке, көзің болса да көрмейді, ел қыдырып көп жүресің. Халықтың берген енді садақасын, шығарын, қойын, малын жинап көбінше шығып кетеді, қасында адамдар болады. Далада өліп қалсаң бұрын ұятқа қалдырасың ау деп айтқан екен. Жұмылғай ақын дейтін. Әй, мен қайда түсем де намазымды өзің оқисың ғой деген екен. Сонда бір жылы піріне барып жазғытыры қайтып келе жатса, бір ауылдың үстіне келсе көп халық жиналып жатқанын көреді. Бұл некенсе барса, сол Самалық атаны дәреттеп енді намазға шығарайын деп тұр екен. Сонда жаңағы кісі келіп сол намазды оқыған жаңағы екен. Сонда айтқан екен, біздер пендешілікпен айтады екенбіз ғой, әулие екен ғой деп жылаған екен. Міне бұлар алдына да болжаған және айтқаны қабыл болатын, айтқаны келіп тұрған адамдар. Самалық ата дейтін деді, оның қайсы бірін айтуға болады, тұсында көп қажет болған, көп көрсеткен. Ел Самалық ата, Самалық ата деп кеткен. Енді Самалық атадан да басқа мұның ішінде Әйменбет дейтін біздің әкеміз бар, Бәйтелінің баласы. Сол Бәйтелі дейтін кісіге бір ол күнде қазақ ертеде қырда көшіп қонып жүреді, көлігі түйе мұндағыдай мәшін жоқ, зарлап келіп кететін. Бір адам қайтыс болатын болса сол мәйітті түйемен алып келеді бір екі адам. Ол мәйітті қояды, сөйтіп барып қабырын қазады, сөйтіп барып қойып сөйтіп кетеді екен. Сонда енді салқын ба, күз болған ба, көші қонның уағын ба, бір қиын уақыт болды ау дегенде Әйменбет әкеміз айтқан екен, қиналмасыңдар, мешітке апарып тастай беріңдер, бір белгім болар деген екен. Содан алыстан түйеменен екі адам жетектеп алып келе жатады. Келе жатса бір жерден қолайсыз тіке құлайтын болғанда секін деген ба, шөк деген ба, бір сес шығады. Ойланбай бір жан жағымызда адам жоқ еді ғой, бұл кім келіп қалды деп былай былай қарайды, бірақ адам жоқ. Жаңағы алып келе жатырған мәйіт дұрыс істеп ескертіп өліп жатқан мәйіт. Соны енді өлді деп айтуға бола ма, өлмеді деп айтуға бола ма, өзі өлгеннің рухы қасиеті өлмей жатыр ғой. Содан жөнделіп түседі, мешіттің басына келеді. Осы Бейнеудегі мешіттің басына келсе, мешіттің шырақшылары түнде мешіттің ішінде бір гүрсіл болды, баруға қорқып отырмыз деп садақа беріп жатыр екен. Сондай деп айтып еді деп ішке келсе, мешіттің осы мына ішке екінші төргі бөлмесінің ішінде бір адамның лақаты әзір тұр екен. Қалай қазғаны белгісіз, соны пеште қазып кеткен деп айтады. Жалпы Бейнеу мешітте орналасқан көлемді қорымда кезінде пір атамен тұстас өмір сүріп, сан алуан қасиеттерімен талайды таңдандырып, есімі ұрпақтан ұрпаққа ұласып, ел есінде сақталған тарихи тұлғалар баршылық. Соның бірі осы мешіттің үстіңгі жағына жерленген Бекет атаның туған ағасы, халқының тәуелсіздігі жолында қол бастаған батыр, көріпкел әулие, дін ғұламасы Хафиз Меңдіғұл Мырзағұлұлы. Біз қазір осы Бейнеудегі Бекет ата жер асты мешітінің үстіңгі жағында тұрмыз.
Мұның мұна бергі шетіндегі тұрған үлкен қара құлпытас, мұнау Бекеттің туған ағасы Меңзіқұл Батыр Хапиз деп жазылған үлкен әулие батыр адамның мәйіті. Бұл тірі күнінде қалмаққа жауға шапқан елді жаудан қорғаған. Ата-бабаларымыз айтатын еді, қаһарланғанда қалмаққа шапқанда тірі күнінде екі иығынан басынан от шапады екен деп. Бекет атаның өзі айтқан екен, мен көп дәрежеге қолым жетуіне ағамның септігі болды деген бетіне қарамай атын атамай кеткен екен Бекет ата. Міне сондай үлкен қасиетті адам, Меңзіқұл атамыздың басында тұрмыз. Бекет ата мешіт орналасқан ескі бейнеудегі қорым маңында орын алғандардың бірі Атақозы батыр. Ол Бекет атамен бірге елді, жерді жаудан қорғауға атсалысқан көрнекті тарихи тұлғалардың бірі. Бұл қасиетті атамыз Бекет атамның тұстасында солардың замандасы біздің Адайдың батырлары болған. Олар батырлардың да бірегейлері болған. Мысал үшін осының құрдасы Өмір батыр деген болған Сүйінді құлы. Темір батыр деген болған, мынау Атақозы батыр Айтқұлұлы. Бұл со замандағы атақты батырлар, бұлардың негізгі соғысқан, әуелде соғысқан, қалмақпен соғысқан бұлар. Бұлардың әрқайсының өзі енді елді жаудан қорғау, жерді аман сақтау, бұлардың басты мақсаты болған. Сонда бұл кісі Бекет атамның өзі сол барлық батырлар жауға аттанғанда болса сол демеп отырған ғой, енді бұның жағдайы сондай қасиет иесі. Атақозының да қалмаққа аттансын, түркменге аттансын, бұлардың да сол кезде батырлардың тілінде үнемі әуелі Алла қара берді Бекет атам жүрген. Осы тарихи қорымда 1848-1930 жылдары өмір сүрген көріпкел әулие ерекше қасиет иесі Қосқұлақ тегі Аманбай ата Жетемісұлына да ескерткіш орнатылған. Бұл Қосқұлақ ішінде сол атаның ең зайыр ұрпақтарының соңғы аттағы қалғаны осы Аманбай ата. Мұны біздің ұрпақ, біздің шешелеріміз тентек сұпы дейтін еді. Бекет атаны сұпата дейтін еді сол. Зайырлығы ерте бастан біліне бастаған, бұған негізінен бала тумаған кісі, сосын осындай жаңа көтерілу ауырған кедем, сондай адамдар негізінен түнеп тұрған. Осы жерден бейнеуден 280 километр жерде оңтүстігі Түркменстан, солтүстік жағы Қарақалпақ, Сар мүсіліптен 40 километр жерде Мешсу деген жерде осының қорымы бар. Мен жылда өзім барыпмын, соның басына ескерткіш ұрпақтар орнаттық. Енді мына Бекет атаның басына бұл кісінің қойылуы негізінен мына тұрпатын әкеліп орнатқан менің үлкен ағам Аман Қосып Түркенбай дейтін кісі. Бұның орнатылу себебі мына ауру зат болған уақытта енді осында молда ишандар е болмаса өзі түсіне аян берген уақытта соған барып түнеу керек. Енді қазіргі жағдай 280 километр, ол жер елсіз, барлық кісі бара алмайды. Сол өзіміз ұрпақтары келсе керек осының басын осы орнатылды. Ана тас сол Аманбай атаның жоғары жағы моласынан қасынан алынған тас. Біз бейнеудегі Бекет ата мешітіне зиярат етіп келушілердің көп екендігін аңғардық. Әрине олардың дені ата әруағынан жабырқау жандарына жәрдем тілеп келгендер. Арбамен мүгедек болып кеткен адам осы жерден кеткеннен кейін аяғынан басып кеткен бір қызы сол. Бұл мұндай нәрсені айтып тауысу мүмкін емес. Бүгінгі ондай нәрселер дейтін көп болды. Өлі жебімей тірі баймайды деген осынау бейнеу мешітіне келушілер үшін сәулетті ғимараттар салынып, мешіт айналасы саялы бау бақшаға бөленген. Мұндай болуына ауданның әкімшілігінің, енді аудан аппаратының болмаса Әзірхан басшы Айжанауылының қызметі мен өте жоғары деп есептеймін. Тіпті мүмкін емес. Оны шектеп айту мүмкін емес. Міне пір баба Бекет атамыздың бейнеу мешітінен осындай жайлардан қардық. Тарихы тым тереңде сақталып, шежіресі ғасырлар аттап, кейінгі ұрпаққа көрікті қалпында жеткен сәулет өнерінің ұлы мұрағаты ата мешіттерін әрине мақтанышпен айтуға болады. Ал бейнеу мешітінің келісті келбеті машайық пір Бекет ата әруағымен есімінің мәңгілік екендігін тағы да айғақтай түсуде.
Қалың елдің бір аймақтан екінші аймаққа көшуі, онда орнығу қашанда қақтығысыз бітпеген. Ада елінің Маңғыстауға қоныстана бастаған кезінде, Бекет ата түркмен батырларымен талай жекпе-жекте кездесіп, күш сынасыпты. Солардың бірі Бектұрды батырмен болған тартыста, екі батыр бірін-бірі ала алмай, бір шама уақыт жол қосып жеңіс алмай, ақыры мәмлеге келуді ұйғарады. Аттарынан түсіп, ант берісіп, төс түйістіріп достасады. Екі ел арасында достық қарым-қатынас жасауға уәде берісіп, қылыштарын сындырып, Құранға маңдайларын тигізеді. Еліне имандылық дәнін егіп, жақсылыққа бастауға ниет етеді. Бектұрды батыр Қызылқұмнан мешіт салып, түркмендерді Құдай жолына бағыттаса, Бекет ата Бейнеуден мешіт тұрғызып, бала оқытады, ел арасындағы татулықты насихаттайды. Телі мен тентекті ақ жолға бағыттайды. Сөйтіп қазақ пен түркмен соғысы тоқтап, біраз жыл ауыл аралас, қой қоралас, бейбіт өмір сүріпті. Әлемге әйгілі сопылық жолдың үлкен бір тармағының біраз жыл рухани басшысы бірі болған, мұсылман әлеміндегі санаулы адамдардың бірі саналатын Бекет ата туралы ғажайып сөздерге аңыз деп қарамауымыз керек. Ол аңыз емес, шындық. Тек біз қарапайым адамдар қырын түсіне алмайтын, сырын біле бермейтін шындық. Басшы Әзірханов, саяси ғылымдар кандидаты. 96 жылы как раз жаңа неге тоқыраудың болып жатқан кезі біздің мекеменің бір аспашысы кастрюльді көтеріп жатқан кезінде аяғы тайып кетіп құлап қолын сындырып алған. Қолы сынып гипс врачқа барған, врачқа дәрігерге барғаннан кейін сол гипстеліп салынған. Гипсті екі рет бұзған. Екі рет бұзған кезінде де бетіп қолда екі шыбық болады. Сол екі шыбық бөткен кезінде өнімен қайта-қайта, былай-былай бетіп қайта-қайта не қылып қисық бітеді. Үшінші рет барған кезінде тұрған қисық нәрседе қисық ертең осы келесіне де тағы да операция жасайым, понедельник күні, дүйсенбі күні деп жалап, сондай бір Бекет атаның басына барайын деп едім деп маған бір келді. Сол кезде мен Алла сәтін салып, сол кісіні Бекет атаның басына алып кеттім. Қолы, оң қолы гипстеулі, гипсте тұр. Содан сенбі күні барып со жақта қонып, жексенбі күні қайтып келдік. Дүйсенбі күні қайтып гипске түсірсе, алдында қисық тұрған не? Мынау сияқты болып бітіп тұр. Екі бармағы бітіп тұр. Орында тұр. Неге? Сынық бұрынғыда емес. Ол алдыңғы сіне жұма күнгі жасалған таңертеңгі снимк басқаша, дүйсенбі күнгі жасалған рентген снимгі басқаша. Сонда Алла Тағаланың құдіреті, Бекет атаның Алла Тағаланың құрметі, құдіреті Бекет атаның құрметіне сол сынықты салған. Ұлты оның жарты армян, жарты орыс, сол христиан дінінде бола тұрса да Аллаға деген құрметі, Бекет атаға деген құрметін білдіріп жылына балдарын ертіп барып тұратын еді мен осы. О, пірата, сан ғасырлар өтсе де, ұл есімің ұлысқа ұран бола береді. Қиындықтар жетсе де, әруағың талайға қуат беріп келеді. Мешітіңді Бейнеуде ұрпақтарың аялап, бау бақшаға бөледі. Thank you.